Қайшылап қазанаттарың, бақ пен бабы сай келсе озат аттарың. Құрметті Түркістан облысының тұрғындары мен ұлттық ойын жанашырлары, ардақты әкеміз Тасболат Асанұлының өмірден өткеніне бір жыл толуына орай Түркістан облысы Отырар ауданы Балтакөл ауыл әкімшілігіне қарасты Ақкөл ауылында Амантұр ат шабарында 2 күн қатарынан ұлттық ойын көкпардан дүбірлі дода өтеді. 19 наурыз қонақасы күні өтетін көкпардың жүлде қоры ас иелерінен 2 миллион теңге болса, 20 наурыз үлкен ас көкпарының жүлде қоры ас иелерінен 10 миллион теңгені құрайды. Қазақтың қанына сіңген аламан дода 19 наурыз күні 14:00-де, 20 наурызда 12:00-де басталады. Ендеше атқа қонған алғырлардың тағымы талмай, тұлпарлары салымды боп самғай берсін. Ас берушілер Асановтар әулеті.